Қазірде ең өзекті болып тұрған құс тұмауы тағырыбына оралсақ, осы тұмау еліміздің 5 облысына тарады. Осы аймақтардағы 26 ауданның 47 елді мекенінде үй құстардың қырылғаны анықталған. Жеке ауылларда өлген қанаттылардың саны 13 мыңға жетіп отыр. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары баспасөз мәслихатында хабарлады. Гүлмира Исаеваның сөзінше, ауру жабайы құстар мен үй құстарының ортақ су қоймаларын пайдалану арқылы тараған. Бүгінде індетпен күреске республикалық қордан 2 миллион 400 мыңдай доза вакцина бөлініп отыр. Сондай қаз жүрегі қырылып шығынға батқан шаруалар иелеріне мемлекеттен 400 миллион теңге бөлінетін болды.